Сондықтан құрметті жастар, Абай атамыз айтады, жасымда ғылым бар деп ескермедім дейді. Көрдіңіз ба, жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жас кезімде білмей қалыппын дейді да, оқу керек еді деп жатыр. Жүре беріппін деп жатыр. Енді ол кісі қатты жүрген жоқ қой біз сияқты. Былай оқыды ғой негізі. Жалпы айтып жатыр ғой көрген түйген қазақтың баласынан. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім дейді. Ер жеткен соң түспеді уысыма, үлкейіп кеткеннен кейін болды, оқи алмайды екенсің дейді, ілім ала алмайды екенсің дейді. Көрдіңіз ба? Үйлендің, бітті ғой. Үйлену ілімнің апаты дейді. Үйлендің, бала шаға, анау не істеймін, ананы не қыламын, ой шаруа, қайын жұрт шақырып жатыр, ана жаққа фундамент құю керек, жүгіріп кете бересің ар жаққа. Көрдіңіз ба? Ер жеткен соң түспеді уысыма дейді, қолымды мезгілінен кештермедім дейді. Баяғыда сермеу керек еді жас күнімде деп жатыр. Білімге баяғыда кіруім керек еді деп жатыр. Сондай өкініш сіздерде болып қалмасын деп, біз сол білім туралы айтуға мәжбүр болып жатырмыз бауырлар. Болмаса тақырып көп айтады қазір. Дұрыс па? Міне сол ілімді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям екі адамға ғана қызығып өмір сүріңдер деді. Екі адамға. Басқа ешкім жоқ қызығатын дүниеде. Ол қандай атақты болса да, ол қандай әдемі болса да, оның абыройы асқақтап тұрса да, екі адамға ғана қызық деді пайғамбар саллаллаху. Біріншісі, Алла кімге дүние берсе, соны Алланың жолында шығарып жарататын кісіге дейді. Күндіз де, түнде де дейді. Сол адамға қызықсаң болады. Қалай? Раббым, міне мен де Құдай қаласа сенсе, осындай дүние берсең, сенің жолында берер едім. Маған да міне, немесе анау да беріп жатыр ғой, мен де берейін машалла деп солай қызықсаң болады. Көрдіңіз ба? Анау деген кімді түгенді ғалым қылып жатыр екен ғой, оқытып жатыр екен ғой. Соған бар мал дүниесін жұмсап жатыр екен. Мен де берейін деп, бір ғалым шығарайын мен де деп, бір ғалымды алып алыңыз. Көрдіңіз ба? Сол адамға қызықсаң болады дейді пайғамбар саллаллаху алейхи. Екіншісі, Алла кімге білім берсе дейді, соны күндіз де, түнде де тарқатып жүрген кісіге қызықсаңыз болады дейді. Екі адам. Көрдіңіз ба? Екеуі де не? Екеуі де сол Алла жолында қызмет жасап жатқан адамдар дейді. Біріншісі дүниесімен, екіншісі адамдардың көзін ашумен дейді. Міне және айтады пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, ей адамдар, утлубил илма минал махди иля лахди дейді. Ілімді дүниеге келгеннен бастап қара қабірге кіріп кеткенге дейін тоқтатпаңдар дейді. Ілім алуды ешқашан тоқтатпаңдар дейді. Тоқтаттың сасисың дейді. Тоқтаған су сасығандығы сияқты, тұрған су сасығандығы су сасып кетесің дейді. Көрдіңіздер ме?